GTA-ны ойнайтын боламыз. Менде осындай новый машина бар, сатып алғансың ғой. Сатып алғансың ғой. Ал біз деген сіздер маған алдымен арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңырашан басқаныңыздар 500 мың, ай, 50 мың не подписчикке жеткізіңіздер. Сіздерге сенемін. Ал біз видеоны бастаймыз. Бастаймыз енді, енді біз деген ана жұмыс па, сол жаққа барамыз. Бір адам мені шақырып еді, соған бақ, ей. Осы машинаны сатып алдым. Осы жақын сатып алдым, алдыңғы күнде ма, кеше ме? Кеше. Енді новый екен көріп тұрсыз, алдыңғы күні ол уже кішкене есік шаң болып сондай болды. Осы кеше сатып алдым, сол ақшасын беруге баратын. Кеше ақшасын берген жоқпын ғой. Мына негізі арендаға аламын ба дедім. Ақша жеткен ешкім. 4 миллионға сатып алдым. Достар, 4 миллион екен ғой мына машина. Мен негізі орнына джип, андай, это андай Прадо сатып алайын деп жаттым. Сосын или андай Тойота сатып алайын деп жаттым. Олар кішкене қымбаттау болды. Ебать, сындырған сияқты. Сырылған ғой, достар, сынбаған, қорықпаңыздар. Сынбаса жақсы болды да. Достар, келесі сырмаймыз ғой да. Енді сырылай берсін. Қараңыздар, достар, дауысын қараңыздар. Тоқтай салайық, осы үй ғой да. Осы үй ғой. Осы үйден сатып алдым. Ол да осы жақын сатып алған. Дом не істемей маған беріп тұр ғой. Кішкене сырлық көп дом алып қойған машина. Қашан келеді анда дом? Жолда келетін болады. Күте тұрайық. Мына тақырасы бар енді. Достар, кішкене машинада отырып күте тұрайық. Достар, мына сатып алған аға келмейді ғой. Келген соң мен деген видеоны жалғастырамын. Достар, мен уже ақшасын төлеп тастадым, кетіп бара жатырмын. Мынау бұл қадап ма? Жақсы ғой. Кеше қонағым келді. Ішіп алғандарды алып, оның бәрін үйге апарып тастадым осы машинаны. Мына полиция ана жақта машина салып қойды өзіне. Ладно, машина кетіп соғысады маған. Білемін ғой, мына район жаңа больница машина қысқа жол, кішкентай жол. Адамдар толып тез тұр. Осындай машина алған ғой, машина. Адам қақып кетпейші. Адам қаққан машиналардың бәрі сындырып кетеді. Еба, көрдіңіздер ме? Жаман дрифт. Машина жоқ қой. Қасқа. Жұмыс. Мә, ана жерін бұрып Осы ма? Еба, достар, жетіп қалдым. Жақсы сияқты, осы жерге қоя салайын. Ей, жоқ, машиналар келсе соғып кетеді. Арт жаққа қояйын ба? Больницаға қояйын. Достар, негізі больница жасаймын мен деген. Достар, тағы енді больницаға емделуге келмейміз. Давай, давай. Бес. Осы жерге тұра салайық. Жайлап тұра салайық. И ана арт жақ. Мына жерде соның арт жақтағы не бар сияқты. Сол жерде мына жұмыс жасайтын адамдар бар еді. Жұмысты жасап жатқан жоқ. Думандан шығып кетемін ғой да. Думан. Не, дос, мен мына жақта айналып кеттік қой. Давай, достар. Мен крем емделіп болған соң. Ал. Қазір, достар, күтіңіздер. Думан, сендер. Достар, мен деген камен деген жұмыстан шыққан соң видеоны жалғастырамын. Мына зубной пасталарың бар сен. Ал, достар, мен уже шықтым. Ішім ауырып тұр менің. Ішім ауырып. Ертең операцияға келіп. Операцияға келемін ертең. Мен Омаржан ушта бірінші алып отырмын. Достар, күтіңіздер. Достар, кеттік. Үй жаққа барып, кішкене демалып қайтайық. Түнде мен кетем. Бір жаққа барып, мә, қысқа мына жаққа. Достар, еба, нешеге сатып кеттім мен уже. 100 бірдемесе может. Боқтайды, отырайды. Боқтайды, отырайды. Ал, достар, мен бақытым болғанда мен бір жаққа шығамын. Күтейін. Сендерді видео түсіріп. Мен негізі 10 минут түсіремін, 3 минуттан кейін уже видеоны аяқтаймын. Келесі бөлімді күтесіздер ғой. Екінші бөлім. Мынау бірінші бөлім. Дағы. Құрсын, бір жаққа барып келейін. Полиция маған алдында мен деген бір машинам болды, сол түсіп ақшаны төлеп кетейін. Полиция несі не арт жақта екен, больница жақта екен. Ауыл жаққа алып келеміз. Ауылға шейін көп сағат жүреді. Мына біздің ауылға баратын жол. Жақын жолмен барып келейін. Мен мына жаққа Мобидан жаңа Мобидан көшіп келдім. Не боится? Архан! Архан, не боится? Шығып кеттік. Böyle кеттік. Қаяқта еді? Білетінін ұмытып қалыптым қойса. Ау, мына жақта сияқты, барайыншы сол. Ана жолға тез ұшып барайыншы. Осы жол сияқты. Жоқ, бұл жолдан. Достар, тез ұшамыз. Ешкім соғыспай тұрғанда. Машина жаман қарамайды. Соғысамыз ба? Ей, кетші! Неше айтқан көрмей ма? Соққы. Ем! А, осы жақ, осы жақ, осы жақ. Осылай қоя салайық. Бәрібір. Давай. Сосын инстама тіркеліп кетіңіздер. Онда көрсету керек. Қараңыздар, мен ол жақта реттеумен түсіп қойдым. Міне, менің камерам осы жақ. Түскен жерім осы жер. Мен не өтедім, мына жақта да жұмыс істеп жүрмін. Мына салон көрсетіп жіберейін сіздерге. Салон көрсетіп кеттім. Міне, салон осындай. Сигналын қараңыздар. Артқа отырып көрсетейін ба? Камераны. Камераны ұстай алмай тұрмын артқа. Пожарский. Қайсы отпадың? Мына қараңыздар. Міне қараңыздар. Осындай, тағы осындай. Осындай, короче, осындай машина сатып алдым. Жақсы машина екен. Қана пожарский отыр. Пожарский. Қаш пожарский. Ой, басқа жол ғой да. Машина жүре ме? Жақта машиналар да жүр. Ана жүр, бұл жүр. Ана жүр. Пип. Машина шығатын жол тұр. Осындай машинаны да айдадым, ана өтіп кетті ғой жасыл машина. Сонда мен айдадым. Сондай сатып алдым, бірақ ол сынып қалды. Жаққа тұра салайық. Мен нем ғой? Сөйтіп жүрмін, ана дрифт. Тиісіп қалдым мен, құтақында жүрмін. Жүртпей ақ қой. Еба, достар, көрдіңіздер ма? Мында дәл осындай машина мен алдым. Қазір мен а бірақ ол тиісіп тиісіп полициялардан қаштым оның ішінен содан ғой. Осындай жақсы енді. Ал достар, сендермен болған Дархан. Ол мен видеоны аяқтаймын. Уже 12-ге. Дархан, сау болыңдар.